Ташкентте ұлы ақын Абайдың шығармашылығына арналған 10 күндік көрме ашылды. Рухани бай мұрамыз насихатталып, өскелең ұрпаққа үлгі етілді. Абай шығармашылық жолында Әлішер Науаи еңбектерін зерттеп, шығыс пен батыстың өркениетіне терең бойлаған. Адамзатты ұдайы татулыққа, жалпы адам баласының асыл қасиеттерін үйренуге үндеген. Әлішер Науаи де гуманистік көзқарасты насихаттады. Қазіргі екі мемлекет сауда-саттық пен экономикада сенімді серіктестігін, ал ортақ мәдени мұраны сақтау түркі жұртының татулығын нығайту бағытында берік достығын сақтап келеді. Ташкенттегі Абай күндеріне ақынның туған өлкесінен құнды жәдігерлер жеткізілді. Қазақтың салт-дәстүрі мен мәдени мұрасы таныстырылды. И надо сказать, что данное мероприятие вызывает огромный интерес. Қала тұрғындары мен қонақтары көрмеге ерекше қызығушылық танытып жатыр. Оны ұйымдастыру жөніндегі бастаманы президентіміз көтерді. Осы арқылы қазақ пен өзбектің достығын көрсеткіміз келді. Ал Абайдың шығармашылығы, философиялық ойлары түрк әлемінің ынтымақ бірлігін одан әрі нығайтып, ұрпақтан ұрпаққа жалғай түседі. Қазақстандағы ғана емес, Еуразияда аналогы жоқ музей ғой бізде. Өйткені айтып кетейін, оны бұлар бес тараптан тұрады. Абай музейі деп жалпы ауызекі айтады. Негізінде бұнда Абайдың туған жері, немесе Мұхтар Әуезовтің туған жері, өзіңіз біле, Шәкәрім, сон Абайдың ақындық мектебі, 30 ақын, сон Алаштың алыптары, бәрі осы музейде қамтылған. Абайды Абай арқылы қазақ мәдениетін таныстырудың бұл алғашқы қарлығаш деп ойлаймын. Көрменің ашылу салтанатына Қазақстанның мәдениет және спорт министрі қатысып, Ташкент орталығындағы Абай ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Туысқан халықтың ұлы ойшылға көрсеткен құрметіне ризашылық білдірді. Қазақстан елшілігінің ресми мекенжайы Абай көшесіне ауыстырылды. Бұған дейін атауы өзгеше болатын. Абай күндері аясындағы ғимарат алдындағы ақын ескерткіші де жаңғырған кейіпке енді. Абайдың сөздері, Абайдың айтқан, Абайдың жазған ойлары бұл қазіргі заманға дейін маңыздылығын жоғалтқан жоқ. Адамзатты сүйу, достықты құрметтеу, Өзбекстан мемлекетіне біз үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Осындай іс-шаралар екі елдің достығын, екі елдігін өзара қарым-қатынасын жаңа деңгейге көтереді деп біз сенеміз.